Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бүгін сіздерге айтайын деп отырғаным кітап жайлы. Әсіресе арғы беттен келген ағайындар, тілі қытайша шыққан, қытайша сауатын ашқан балаларға қазақша үйрету ол әрине оңай шаруа емес. Бірақ бәрібірде де баламен бірге оқу керек, балаға көп қазақша кітаптар оқыту керек. Онсыз ол болмайды. Сол үшін сіздерге ұсынайын деп отырғаным мынау бір беттік кітап деген кітап. Бұл отбасы оқулықтары кітап дүкенінде сатылады. Телефон нөмірін, адресін бәрін осы видеомның үстіне қалдырамын, назар аударыңыздар. Және тек қана Қытайдан келген қазақтар емес, мынау жергілікті ағайындардың ішінде де тілі орысша шыққан балалар көп қой. Және қазақша мектеп оқығанымен де бәрібірде кітап оқығысы келмейтін, қазір телефонға байланған, уақытының көбін телефондағы ойындарға беретін қазір ата-аналардың ең үлкен бір бас ауруына айналып отырған дерт бар. Осыдан құтылу үшін әсіресе аналар қауымы бұған қатты назар аудару керек. Кітап оқуды өзіңізден бастаңыз және балаңызбен бірге оқыңыз. Осы бір беттік кітапты алып сынап көріңіздер. Бір беттік кітаптың сыртына былай жазылған екен. Түсінікті болу үшін мен оқып берейін. Парсы мәдениетінде бір беттік кітап деген қызық жанр бар. Яғни кітаптың немесе уақиғаның сюжетін бір параққа ықшамдап сыйғызу өнері. Мұндай дәстүр орта ғасырда да болған. Мықты шайырлар бір ертегінің немесе әңгіменің желісін бір шумақ өлеңмен түйіндеп жарысқан. Былтыр Иранда өткен кітап жәрмеңкесінде бір беттік кітапты көріп ұнатқан едік. Артынша кітап авторы Мехди Миразими деген жазушымен таныстық. Сосын Гаухар Омарханова деген шығыстанушы маман бұл жанрды қазақша сөйлетіп шықты. Бір беттік кітаптың мазмұны расымен де өте қызық, әдемі, қызықты ғибаратты уақиғалар таңбаланған. Балаларды ғана емес, ересектерді де бірден баурап алады. Әр кітаптың соңында бір ойлы түйін бар. Әсіресе бұл смартфон мен интернет заманында бүлдіршінге кітап оқытудың, қызықтырудың тиімді тәсілі. Бір нәрсені мойындау керек. Әдетте біз балаға кітап оқы деп айтамыз, бірақ баланың қабілетін, ынта-ықыласын ескермейміз. Бұрын кітап оқып дағдыланбаған бала қалың кітапты көргенде іркіліп қалады. Оның кітап оқуға деген құлшынысы бірден төмендейді. Балаға кітап оқып үйрету үшін алдымен бір беттік кітаптан бастау керек. Жалғыз парақ әңгімені әрі қызықты суретпен әдемі жобаланған парақты көргенде баланың кітап оқуға деген махаббаты лезде оянады. Бір беттік кітаптар оны әрі қарай жетектеп, кейін кең көлемді кітаптарды қорықпай оқуға жетелей түседі. Сондықтан бұл жобаны баланы кітап оқуға машықтандыру деп айтса да болады. Біз бір беттік кітап жобасына шұрайлы, мағыналы, балаларға ұнайды деген 50 әңгімені іріктеп ұсындық. Бұл әңгімелер балаңыздың зейінімен екінші бір тынысын ашсын. Ал қанекей, сәттілік.